Кеш жарық, қадірлі көрермен, Жетісу арнасының тікелей эфирінде бүгін хабары. Күні кеше ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев жауапты мекеме өкілдеріне дәрі-дәрмек тапшылығын болдырмауды қатаң тапсырды. Фармацевтика саласы осы пандемия кезінде бұл салаға аз тұсын ескерту айтылған жоқ. Мекемедегілер саладағы кемшіліктермен қалай күресіп жатыр, дәрінің бағасы мен сапасы қайткенде бақылауда болады. Қадірлі көрермен, бүгінгі тақырып осы. Қояр сауалдарыңыз болса, хабарласыңыздар. Тікелей эфирдің нөмірі 40-0109, қала коды 872-82. Ал біздің бүгінгі студия қонағы Алматы облыстық фармацевтикалық қызметті бақылау бөлімінің басшысы Айымгүл Қадырбайқызы. Айымгүл ханым, студиямызға қош келдіңіз. Рахмет. Кешір. Басталып кетті. Ауру асқынған тұста, өзіңіз білесіз, жұрт қарапайым астық түсіретін парацетамол, аспирин сынды дәрілерге қол жетпей қалды. Енді бұл мәселеге қатысты құзырлы орган тексеру жүргізіп жатқан болар. Жалпы бұл мәселе қазір шешілді ме? Қазіргі таңда осы дәріханаларда дәрілік заттардың тапшылығын болдырмас үшін үкімет басшысының тапсырмасы негізінде дәрілік заттардың тұрақтандыру қоры қалыптастырылды. Ол мақсатта дәрілік коронавирустық инфекцияға қарсы қолданылатын дәрілік заттардың 33 атауына бірыңғай дистрибьютор СК фармацияға 62 миллион 940 мың көлемінде тапсырыс беріліп қойылды. Тапсырыс берілді. Қажеттілік туындаған жағдайда осы дәрілерді жеке саудада халыққа сату үшін облыстың фармацевтикалық қызметті қолдауымен дамыту ассоциациясымен бірлесе отырып, 62 дәріхананың тізімі жасалды. Және осы дәрілердің халыққа қол жетімділігін қамтамасыз ету үшін, бұл дәріханалар облыстың бүкіл аудандарын қамтыды. Және жергілікті қаражат есебінен де осы коронавирустық инфекцияға қарсы қолданылатын дәрілік заттардың 43 атауына тапсырыс берілді. Айымгүл Қадырбайқызы, жаңа 33 түрлі дәріге бюджеттен қаржы бөлінді дедіңіз. Бұның мақсатын ашып айта кетейікші, бағасы қол жетімді болу үшін бе? Бұл негізінен өзіңіз жаңа айтып кеткендей, бірінші толқын кезінде біздің медициналық мекемелерде және дәріханаларда осы коронавирустық инфекцияға қарсы қолданылатын дәрілік заттардың болмай қалғанын бәріміз білеміз. Сол соны болдырмас үшін коронавирустық инфекцияға қарсы қолданылатын дәрілік заттардың тізімі формулярлық комиссияның нұсқауымен клиникалық протоколдарға сәйкес жасалынған болатын. Оның бағасы қолжетімді болады, себебі бірыңғай дистрибьютор СК фармацияның бағасымен дәріханаларға жіберіледі. Дәріханалар бірақ та шекті бағадан асырмауы қажет. Шекті баға деп жатырмыз. Енді парацетамол, аналгин сынды дәрілердің бағасын атай кетіңізші, қанша теңгеден аспауы керек? Енді бұл жерде шекті бағаны Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігінің 104-ші бұйрығымен реттеледі шекті баға. Және де бұл шекті баға дәрілік заттардың тек қана атауына ғана байланысты емес, оның өндірушісінің тіркегеніне де байланысты болады. Сол себепті парацетамол дәрісінің өндірушісіне қарай дәрінің бағасы дәр түрлі. Бүгінгі күні біздің қаламызда парацетамол дәрісі дәріханаларда бар, 85-100 теңге, 80 теңгеден аспирин ацетилсалицил қышқылы. Ол да қазіргі кезде дәріханалардан табылады. Бағасы 70-65 теңге болып табылады. Енді осы дәрілердің осы бағада сатылуын кім қадағалайды? Қадағалаушы орган бар ма? Бұл дәрілердің бағасын осы қайтсам болады екен. Дәріханада дәрілердің мысалы, жаңа айттыңыз, 80 теңгеден сатылуы керек деп, ол 150 теңгеден сатылды дейік, осы кезде кім қадағалайды бағаны? Бұл дәріні бізде 2018 жылдың 24-ші 42-гінен бастап мобилді қосымша жұмыс атқарады. Ол мобилді қосымшаны әрбір тұрғын өзінің ұялы телефонына жүктеп алса болады. Сол ұялы телефоны арқылы дәрінің штрих-кодын сканерлеу немесе дәрінің атауын енгізу арқылы сол жерде тексеріп, егер де шекті бағаның асқанын растайтын болсаңыз, сол мобилді телефоныңыз арқылы шағымды жібер аласыз. Ол шағымды біздің ұлттық сараптау орталығы
аймақтарға жіберіп отырады. Сол бойынша біз әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 426 бабына сәйкес хаттама толтырылып, әкімшілік айыппұл төленеді, айыппұл салынады. Бүгінгі күнге дейін осы пандемия кезінде айыппұл салынған кәсіпкерлер бар ма, дәріханаларға салдыңыздар ма? Осы күнге дейін 8 шілдеден бастап бізге аудандық полиция бөлімдерінен, басқармаларынан және экономикалық тергеу департаменттерінен 168 материал келіп түсті. Сол 168 материал қаралып, облыстың 128 дәріханасына, әрбір дәріханаға 180.570 теңгеден 23 миллионға жуық мөлшерде айыппұл салынды. Түсінікті. Айымгүл Қадырбайқызы, бұл мәселеге әлі де тоқталамыз. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Қайырлы кеш, біз сізді тыңдап тұрмыз. Сәлематсіздер ма, сіздің істердің бағдарламаңызды көріп отырмын. Мында дәрі-дәрмектің бағаларын айтып отыр. Бірнеше дәріханалардан біз дәрі алып жүрміз. Осы парацетамол болсын, цитрамон, аспирин 150 теңгеден кем емес. Бәрі 150 теңге. Сіз қай өңірден хабарласып тұрсыз? Талғар қаласының тұрғынымын. Қай көшедегі қандай дәріханаларға барасыз? Мен мына осы центрде дәріханалардан алам, базар жақтан алам, сосын мына не жақтағы Киров көшенің бойындағы 2-ші микрорайондағы дәріханалардан алам. Сол жерде жол жөнекей машинамен өтіп барады, тоқтап алады. Мен цитрамонды үнемі ішіп жүретін адаммын. Енді оның бағасы да 150 теңге қазір. Бүгін міне сатып алдым. Оның алдында аспирин алдым, 2 таблетка 150 теңгеден. 2 упаковка алдым. Жақсы, түсінікті. Рахмет сұрағыңызға. Дәрілік заттардың бағасы айтып кеткенімдей 104-ші бұйрық бойынша реттеледі. Бірақ та ол жерде 6000-ға жуық дәрінің бағасы бар. Барлық дәрілер енгізілді деп айта алмаймын, себебі дәрілік заттардың өндірушісіне қарай болады. Егер де разовый возбен әкелінген дәрілердің бағасы ол бұйрықта көрсетілмейді. Егер де сіз дәрінің бағасының көтерілген фактісін анықтасаған болсаңыз, чегіңізбен бірге шағым жазуыңызға болады. Шағымды кімге, қайда барып жазады? Департаментке келіп жазсаңыз да болады. Біздің департамент Сланова 85 көшесінде орналасқан. Сол жерде міндетті түрде чегіңізді алып келгеніңіз жөн болады. Сол кезде біз сол дәріханаға қатысты, жаңағы айтып кеткенімдей, әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 426 бабымен материалды қарастырып, хаттама толтыруға болады. Түсінікті. Айымгүл ханым, сіз жаңа мысалы парацетамолдың бағасы 100 теңгеге дейін дедіңіз, иә? 80 теңгеден 100 теңге. Ал бұл жағдайда 150 теңге болып тұр. Нақты бір нәрсе айта аласыз ба? Ол жерде енді парацетамолдың производителін, өндірушісіне байланысты деп айттым. А сонда шекті бағамыз қайда қалды? Жоқ, шекті баға өндірушісіне қарай қойылады. Мысалы парацетамолдың бағасы 70 теңгеде болуы мүмкін, 120 теңгеде болуы мүмкін, өндірушінің тіркегеніне байланысты болады. Жақсы, түсінікті. Шағым болса, сіздердің департаментке бару керек қой, иә? Міндетті түрде чек болғаны жөн. Түсінікті. Дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен, байланысқа қосайық. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз. Жаңа басында сіз айттыңыз, жаңағы ел қолдан жүрген аспирин, парацетамол дәрілердің бағалары 80 теңгеден фиксированный цена дедіңіз. Енді жаңа көрермен звондағаннан кейін, ол біз оны реттемейміз деп тұрсыз. Жоқ, мен біз енді ол бір екі дәрі үшін сонда біз чек алып жүреміз ба? Сіздер нақты соны монополия қылмай нақты фиксирім жасатуыңыз керек тұр ғой. Біз сол енді екі дәрі алып сіздерге чек тасимыз ба? Жақсы, рахмет. Дәрілік бұл жеке дәріханаларда жеке кәсіпкерлер болып саналады. Сондықтан да олардың да өздерінің құқығын қорғайтын кодекс бар. Біз сол кәсіпкерлік кодекс бойынша жұмыс жасаймыз. Осы жерде бір нәрсенің басын ашып алайықшы. Сіздердің құзырларыңызға не кіреді? Мысалы, тексерісті сіздер қалай жүргізесіздер? Сіздер қадағалаушы орган болып тұрсыздар ғой бұл жерде. Қадағалаушы орган біз жаңағы айтып кеткенімдей, жайдан жай дәріханаға барып тексеріс жүргізе алмаймыз. Ол үшін біз прокуратураға оны тіркеуіміз қажет. Нақты өтініш болу керек. Нақты шағым болу керек. Шағым болу керек. Нақты шағым, шағымның иесінің иіні. Одан кейін кәсіпкерге, жаңағы дәріхана иесіне ескертесіздер ма, сіздер тексеріспен бара жатқандарыңызды?
Я тексеріске барар кезде ескертеміз. Ал жаңағы шекті бағаның егер де фактысы анықталған болған жағдайда, онда хаттама бірден толтырылады. Аймүл ханым, бұл енді қаншалықты әділ тексеріс деп ойлайсыз? Сіздің ойыңыз қандай? Осы жерде қандай да бір кедергісін келтіре ме бұл сіздерге? Менің түсінгенім бойынша сіз жаңағы ескерту беру туралы айтып тұрсыз ғой деймін. Иә, сіздер ескерту беріп барғанда ол жерде баға сол сіздер қойған шекті бағаны қойып қоюлары мүмкін ғой. Енді жаңа шекті баға туралы айттым, ол жерде біз ескерту бермейміз. Егер де шекті баға шынымен де расталған болса, онда бірден хаттама толтырылады. Бірден ескертусіз бара бересіздер, иә? Бара бергенде жаңағы чек болса, содан кейін сол арқылы дәлелденеді. Айымгүл ханым, енді осы жерде айтайықшы, дәлелденді дейік, ол кісілердің бағаны көтеріп сатқаны. Қандай шара қолданыласыздар? Жаңағы айтып кеткенімдей, әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 426 бабының бірінші тармақшасы бойынша бірінші рет айыппұл салынады. Ал егер де сол осы жағдай бір жылдың ішінде екінші рет қайталанатын болса, онда лицензиясынан 6 айға дейін айырылады. Бірақ та оны сот шешеді. Біз екінші тармақша бойынша сотқа береміз материалдарды. Алдымен айыппұл салынады, тағы да бір рет қайталанса, онда жаңағы лицензиясынан айырады дедіңіз, иә? Оны сотқа кім жолдайды? Біз жолдаймыз. Сіздердің мекеме айналса, иә? Бүгінге дейін осы жылдың ішінде, міне пандемия кезінде сотқа жолданған материалдар бар ма сіздер? Екінші рет қайталанған материал болған емес, бірақ сотқа жолданған материалдар болды. Ол 424-ші бап бойынша тіркеуден өтпеген дәрілік заттарды дәріханадан босатқаны үшін 5 іс сотқа жолданылды. Жақсы түсінікті, енді бағанындан бері дәрінің бағасына қатысты айтып жатырмыз. Енді бұның сапасы да үлкен мәселе ғой. Жалпы осы нарықта жалған, сапасыз дәрілердің жүргені бүгінге дейін айтылып жатыр, иә? Мысалы, бізге көбінесе шетелден тасымалданады ғой дәрілер. Осы сапа жағын бақылауда сіздердің құзырларыңызға кіре ме? Сапа жағы, иә, біздің құзырымызға кіреді. Дәрілік заттар ұлттық жаңа сараптама орталығы арқылы тіркеледі. Оның тіркеуін біз мемлекеттік реестр арқылы көруге болады. Және де жаңағы мобильді қосымшада да дәрілік заттардың атауын терген кезде оның РКЛС деген, яғни РКЛС дегеніміз Қазақстан Республикасында тіркелген дәрі зат екені білінеді. Кез келген дәріханада дәрі алған кезде хаттамада сол белгі болу керек штрих-кодпен РКЛС деген. Яғни бұл дәрінің сапасы нақтыланған, яғни Қазақстан Республикасында тіркелгені білінеді. Демек, егер де бұндай не болмаса, тіркеу болмаса, онда бұл дәрі сапасы жалған деп ажыратуға болма? Қалай ажыратамыз? Сапасы жалған емес, Қазақстан Республикасында тіркелмеген, яғни сапасы тексерілмеген дәрі деген сөз. Тексерілмеген. Ал сіздерде тексеретін зертхана бар ма осы? Егер шағым түсе қалған жағдайда, күдік бола қалған жағдайда дәрінің бұрамына? Дәрінің егер де жаңағындай тіркелмеген дәрі болатын жағдай болса, оны Национальный жаңа центр лекарственных средств бар, біз ұлттық сараптама орталығы. Сол сараптама орталығында тексеріс жүргізуге болады. Ал жалпы егер де ондай дәрілер сатылатын болса, бұл құқық бұзушылық болып есептеледі. Ондай тіркеле қалған жағдайда оны Астана қалаларына жібересіз. Жоқ, егер де ондай фактілер болып жатса, оны да біз сотқа материалдарды жібереміз. Жақсы түсінікті. Жаңа хабар барысында 62 дәріхана туралы айтып қалдыңыз. Шекті баға, 33 түрлі дәрі деп, мекен жайын, мысалы, облыс бойынша бұл қай аудандарда, қай жерден барып, халық осы шекті бағаны дәрін алып. Біз оны жалпы қазір бұл жұмыс ұйымдастыру барысында ғой, нақты келісім шарт отырғызылған кезде осы дәріханалармен біз бұл дәріханалардың тізімін облыс бойынша чаттарға, материалдарға, газеттерге беретін боламыз, халық толып танысатын болады. Демек, бұл әлі нақты емес, иә? Дәріханалардың тізімі нақты, бірақ та дәріханалар әлі келісім шартқа отырған жоқ СК формациямен. Келісім шартқа отырғаннан кейін біз олардың тізімін толып береміз. Тағы бір маңызды мәселе, дәрі кезет деген арнайы сайт ашылғаны белгілі, оған қалай тіркелу керек, сол жағын түсіндіріп жүрсеңіз. Жаңа айтып кеткен едім, дәрі.кз деген мобильді қосымша бар, оны телефон арқылы өздеріңіз жүктей аласыздар, және сол арқылы дәрілік заттың бағасын тексере аласыздар. Және ол өте
қол жетімді қалаған тіліңізде қазақ орыс тілінде жүктеп алуға болады. Сол арқылы шағымды жіберуге болады. Түсінікті. Айымгүл Қадырбайқызы, қолға алынып жатқан жұмыстардың тиімділігін уақыт көрсете жатар. Ал әзірге емдеп ішіп жүрген дәріміздің шипасы болсын дейміз. Қадірлі көрермен, осымен тікелей эфирді аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет. Келесі эфирде жүздескенше. Сау болсын.